Сирия мен Ирактағы қарулы қақтығыс аймағынан Қазақстанға 125 адам оралды. Бүгінгі күні олардың 57-сіне қатысты соттың үкімі шықты. Елімізге қайта қоныс аударғандардың 40-тан астамы балалар. Ұлттық қауіпсіздік комитеті төрағасының орынбасары Нұрғали Білісбеков үкімет отырысында діни экстремизм мен терроризмге қарсы іс-қимыл жөніндегі 2013-17 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламаны қорытындылады. Оның айтуынша, соңғы 5 жылда республика аумағында 38 терактіге тосқауыл қойылды. Ал шетелдегі күмәнді теологиялық оқу орындарынан 384 студент елге қайтарылды. Сондай-ақ, бүгін үкімет мүшелері терроризмге қарсы күреске арналған 5 жылдық бағдарламаның жаңа жобасын бекітті. Өздеріңіз білетіндей, халықаралық террористік ұйымдар Сирия мен Иракта жеңіліс тапты. Сондықтан ондағы содырлар отбасыларымен бірге басқа жерлерге, соның ішінде өз елдеріне қоныс аударуда. Мысалы, қазіргі уақытта Қазақстанға 125 азамат қайта оралып, олардың 57-сі сотталды. Қалғандары бақылауда. Бұл жерде назарға алатынымыз қайтып келгендер радикалдық көзқарасты ұстануда.